Алматы ауасының құрамындағы улы газдардың жартысынан көбі автокөліктерден бөлінеді. Бұл туралы қаланың экологиялық мәселелерін талқылау бойынша онлайн кездесуде айтылды. Мәселен, өткен жылы атмосфераға 144 000 тонна зиянды қалдықтар түскен. Оның 52%-ын қаладағы транспорт құраса, 34%-ы жылу электростанциясына тиесілі. Ал қалған 14%-ы жекелеген секторларға келіп отыр. Қала әкімі орынбасарының айтуы бойынша мегаполисте күнделікті 700 мыңдай көлік қозғалады екен. Автотранспорт остается одним из основных загрязнений. Негізгі ауа ластау көзі автотранспорт болып отыр. Күнделікті қалада 700 мыңға жуық көлік жүреді. Оның ішінде қалада тіркелгені 530 мың. Ал қалғаны облыс аумағынан келетін тұлпарлар. Мәселені шешу мақсатында халықаралық тәжірибеге сай ауқымды транспорттық реформа құрып жатырмыз. Одан бөлек мегаполисте жылу бағасы қымбаттауы мүмкін. Екінші жылу электр станциясының жөндеу жұмыстарынан кейін жылу және электр тарифтері 34%-ға өседі. Сондай-ақ станцияның жұмысы қайта жаңғырғаннан кейін одан бөлінетін зиянды қалдықтардың көлемі 83%-ға дейін төмендейді. Ал күкірт диоксиді сияқты улы заттардан толықтай құтыламыз дейді жауапты мамандар. Толықтай саралай келе станцияны газға көшіру туралы тоқтамға келдік. Тейсінше өндіріс орнынан өрт немесе жарылыс шығу ықтималдылығы өте төмен. Бұл шешімнің арқасында ауаға бөлінетін улы газдар толықтай дерлік жойылады. Мәселен, 37 тонна қалдықтың мөлшері 6 тоннаға дейін азайту мүмкіндігін аламыз.